Assalamualaikum. Assalamualaikum. Маңызды бір жаңалықты айтайын деп отырмын. Ата жұрт еріктілері, яғни нағыз ата жұрт еріктілері сіздерге айтады. Түстен кейінгі сағат 4:30-да Бекзат Мақсұтханұлының соты болады. Оны Бекзат Мақсұтханұлы Facebook'ында да жариялады. Тура қазақша Бекзат Мақсұтханұлы деп жазсаңыздар шыға келеді. 2020-да 7 тамызда түстен кейінгі сағат 4:30-да сот болады. Ол сотта мен Бекзаттың жаңағы телефонын түсіріп онлайн осы эфирде жариялайын. Аталмыш әкімшілік сот көресіздер, мына карантин кезінде онлайн болады. Сосын айтпақшы Ғалым Рақыжанұлы. Ғалым Рақыжанұлының әкесі міне Қытайда 16 жыл отыр. 13 жыл түрмеде өткізді. 2 жылға жоқ жаңағы фашистік концлагерде отырды. Қазір үйде бақылауда. Бір ұлы, бір қызы Қазақстанда. Ұлы Ғалым Рақыжан. Апайымыз анау Парида Қабылбек қызы. Міне Қытайлар анау осыдан 16 жыл бұрын осы әулетті сұмдық жаңағы осындай қиянатқа ұшыратты. Сол Ғалым Рақыжанұлын біздің әкімшілік сотқа тартқалы отыр. Арыз жазушы тіркелген, тіркелген, үкімет тіркеп берген әйел опа ата жұрт ұйымы. Сол ата жұрт еріктілер ұйымы Ербол Дәулетбек. Солардың арыз жазуы бойынша тіркелмеген заңсыз ұйымның жұмысына қатысты деп. Енді қызық. Біз еріктілеріміз, иә? Өткенде біреулер маска таратты. Қайсыларың тіркелдіңіздер? Тіркеліп маска таратқандарыңыз бар ма? Өткенде ана су апаты болды. Ел жан жақтан жиналып, киім, кешек, азық-түлік, ақша жаңағы атады, жылу атады. Тіркелдіңіздер ме? Жоқ, тіркелген жоқ. Оның алдында арыста жарылыс болды. Азық-түлігін айтып, жаңағы әркім қалағаны бойынша көмектесіп жатты. Кім тіркелді сонда? Өстіп жаңағы арысқа көмек ұйымы деп тіркеуден бердіңіздер ме? Ол тіркеліп болғанша шаштарыңыз ағарады ғой. Сонда Қытайда қорлық көріп жатқан 3 миллион қазақтың құқын жаңағы әлемдік ақпаратқа жеткізіп аударып, біреуміз аударып, біреуміз соны видео түсіріп, сола кесе соны несі қылмыз? Кеше жаңағы Қалманғош жігіттің соты болатын болған. Кеше 7-ші, бүгін 7-ші тамыз ғой. Кеше 6-ші тамызда Қалманғош жігіттің соты болмай қалды. Артынан өздері қоңырау шалып болмайтын болды деп. Кейін әкем атамды Қытай өлтірді, мені қазақ соттамақ деген видео тұр біздің YouTube каналда. Тыңдаңыздаршы. Атамды Қытай өлтірді, мені қазақ соттамақ дейді. Қалман атақты Зұлқа батырдың немересі. Әкесінің аты Қизат. Фамилиясы бойынша енді түріктерде кезінде сөйтіп бір неше түрлі фамилия қойып жіберген. Жаңағы Халиф Алтай. Ол кісінің фамилиясын Алтай қылып жіберген. Мұстафа өз түрік, фамилиясын өз түрік қылып жіберген, өзіміздің түрік деп. Атақты жаңа спортшы. Сол сияқты бұл жігіттерге де солай бір фамилия қойылып кеткен. Қизат сол Зұлқа батырдың ұлы. Содан міне Қалман тарап отыр. Ал осы кісі бізге арызды кім жазды? Ербол Дәулетбек. Ербол Дәулетбек ұлы сол бізде ата жұрт болып жұмыс істеп жүргенде бұның шешесін Қытай ұстап алған. Ұстап алғанда жаңа паспорттарды бермеді. Ербол Дәулетбектің әкесі Дәулетбек Қаңбақұлы деген жазушы бар. Жазушы кәдімгі ортан қол жазушы, атақты емес, ортан қол жазушы, тарихи шығарма жазады жаңағы. Енді Қазақстан халқы мүлде танымайды енді ол кісіні. Бір жазушылар қоғамы анау мынау болмаса былайғы. Бірақ енді Қытайда жүргенде біз білетінбіз. Қытайдағы ең атақты жазушылардың қатарында емес, жаңағы ортан қол болып жүрген жазушы. Сыйлайтынбыз жазған үшін. Содан біз мына Алматыдағы Алатау ресторанында Қытайда жаназасыз көмілген, кебінсіз көмілген, мәйіт сусыз көмілген мұсылмандарға арнап бір ас бердік. Өзіміз еріктілер жаңағы. Содан сол асқа келді әкесі сөйтіп. Қытайда қарт кісілерді де тұтқындап лагерьде жаңа басына дәу шуылдатқыш жаңағы неше түрлі даңғыр дұңғырды кигізтіп қинайтынын қарт адамдар деген. Таяқ көтермейді ғой. Немесе үйге дыбыс орғатқыштар деп қинайтындығын сол күні айтты. Біз сол күні дереу Американың Азат Азия радиосына соны жариялап үлгердік. Дәулетбек Қаңбақұлы өстіп айтты деп. Сол күні ер болды көрдік.
Содан жаңағы бір өлең жазып жүретін. Мен оны видео түсіруші деп жазып қойыппын. Мен ғана бұрынғы ескі телефонда оның әлі видео түсіруші деп. Соң бір кезде айттық, мына біздің аудио жазбаларымыз тарап жүр, соны видеоға айналдырып, мына елдерге мына қалай арыз жазғанды көрсету керек, үйрету керек, видео монтаж жасайтындарың бар ма деп сол жігіт хабарласты. Сонда мен видео түсіруші 5 деп жазып қойыппын. Не бір жастар хабарласты ғой. Абдрахман өйтпе. Өйтпе, мына кішкентай. Е, кейін қыздар масақтайды, қыздар бар ғой қыздар. Сөйтіп келген. Сөйтіп бізге арыз жазды. Біз оның арызын халықаралық қауымдастыққа жеткіздік. Сөйтіп көп осындай отбасы айырылып тұр. Бұл енді үлкен апа, оның әке, жаңа жолдасы Қазақстандағы осындай жазушы деп, ол кезде енді көп жазамыз ғой. Тіпті дүниеге танымал жазушы дегендей қып. Осындайда осындай, осындай қарт адамдардың өзін отбасын айырып отыр деп. Сөйтіп келді бұл кісі. Содан біз сіздерді қолдаймыз деп жарайды деп үйімде жүрді. Сөйтіп ең соңында шешесі келді арызданып жүріп. Сол Ербол Дәулетбек пен менің жаңағы Ербол Дәулетбек арыз айтып, мен ағылшыншаға қытайшаға аударып жариялаған видео арыз бар осы. Фейсбукімде тұр, Ютубте де тұр. Көрсеңіздер. Оны астына мен қазір комментарий ретінде салам. Сөйтіп мен шешемді өстіп Қытай жібермей қойды, өстіп өстіп кәрі әкем бар деп арыз береді. Соны біз аударып бүкіл жаңағы халықаралық ұйымдарға берді. Кейін шешесі келді. Сөйтіп мына Ақсеңгір ма бірдеңе деген бір ауыл бар мына Астанаға баратын жол жақ байды, батыс жақ, ұзынағаш жақ қой деймін. Сонда той жасап бардық, құттықтадық, әкесі рахметін айтып Алла разы болсын деп жақсы кісі маған тағы бір кітаптарын ұсынды. Бәріміз бардық ата жұртына. Енді үлкен қуаныш қой, жеңіс. Бірақ бұл жігіт сол мені тұтқындап кеткеннен бастап міне бұзылды. Жігіт болсаң бопсаға шыда деді, бопсаға шыдамады. Біреулер алдады ма, азғырды ма, жоқ өзінің жеке пендешілігі болды ма. Содан мен шыққаннан кейін бастап әңгіме басталды. Серікжан 7 жылға сотталған. Ол 7 жыл Шынжырда жататын ит деді, айтпағаны қалмады. Осы сөздер үшін де мен де оны әкімшілік сотқа тарта аламын мысалы. Серікжан Аппасия, Серікжан радикал деді. Осы сөз үшін де мен тарта аламын. Қане Аппасия екен дәлелде, радикал екен дәлелде. Бірақ мен бермеймін сотқа. Бірақ енді өстіп, өзін өзі масқаралап отыр. Ғалымға айтқан не бір жерден ауыр сөз бар. Ғалымда оны сотқа берем десе бере алады. Бірақ біз ел жұртқа, міне нағыз ата жұрт еріктілер, біз бірде бір қазақты сотқа берген жоқпыз. Қазақстанның заңы егер әділетті болса, осыларды жаңағындай әкімшілік құқық бұзушылық бойынша да мысалы 15 күнге қамауға, айыппұл салуға, немесе ана өткенде Абзал Құспан маңқасақ тұрып кешірім сұрады ғой Арман Шораевқа жапқан жаласы үшін. Сөйтіп ол видеоны мәлімдемен таратты. Арманның талабы кешірім сұрайсың деді, кешірім сұрады жалақор Абзал Құспан. Сол сияқты бізде оларды сотқа тартып кешірім сұратуға болатын еді. Бірақ біздің мақсатымыз Қытайдағы қорлық көріп жатқан қазақты құтқару. Біз сол жұмыспен айналыстық. Бірақ бұл жігіттер бір өздеріне криша болған, мүмкін Қытай үшін жұмыс істейтін біреу ма, жоқ әлде бір топтар ма, біз сенің артыңда тұрмыз деген соған қатты сеніп қалған. Сондықтан мен бұл жігіттерге айтамын, қатты алдандыңдар сендер, қатты ақымақ болдыңдар. Біріншісі, халықтың алдында абыройдан айырылдың. Қарғысқа қалдыңдар. Қарғыс деген қиын болады. Қарғыс жеті ұрпағыңа кетіп қалады. Беделден айырылдыңдар. Ал тіркеп алдың. Не істедіңдер тіркеп алдың? Не істедіңдер сонда? Іштен істеп атқан жоқсыңдар. Сол бөліп жарып ата жұрт деген атты тіркеп алса болды, әулие болып кете ме екен? Ал апа жұрт деп тіркеп ал, аша жұрт деп тіркеп ал. Тіркеп алдың мақұл. Не болды сонда? Ал енді кеп мыналар бізге кедергі жасады деп тағы сотқа беріңдер. Өткенде қылмыс 10 жылға соттату керек деп қылмыстық кодекстің 174-ші бабы бойынша араздық тудырды деп тағы сотқа беріңдер. Оларың да ақпай қалды. Көкдамбал дегенді желеулетіп едіңдер, тіл комиссиясынан ол өтпей қалды. Себебі мен ол жерде туды қорлаған жоқпын. Ол мемлекеттік гимн емес, жай эстрадалық ән, және мен ол жерде тумен еш қатысы жоқ. Оны кез келген, оны қалқараға апарса да ешкім оны мынауың не сұмдық дейді сонда. Сонда біз ешқашан жаңағы
Kok degen terminni paydalanbaymız ba sonda? Kıskası bu jügitlerge aytatın jalpı arız koy jügitlerge. Senderde bir şığar jol bar. Tövbelerine kelindir. Sot bärin şişpeydi. Adamdık moralda etika degen bar. Jäne zaman akır osu men bolup kalmaydı. Hala alda uzak ömür göremiz. Biz ölsek de urpağımız kalat. YouTube, internet bäri jazılıp tur. Adam ne üçin ömür sürät? Bet üçin ömür sürät. Betinden ayrılıp maskara bolup körgön ömürüm ömür emes. Сөйтіп кешегі жолдастарыңды үйімді тіркеп алдыңдар да біздер Қазақстанның нақ заңы бойынша сен тіркеп алсаң сенікі, ол тіркеп алса оныкі емес. Бұл үйімді осындай волонтерлік сипатта, еріктілер сипатында көмектесу үшін құрдық. Ол кезде біз бар едік. Неге мынау тіркеп, неге мен мүше емеспін деп, мысалы, Дәулетжан Шаймұран бере алады, Әбілқайыр Төлеухан бере алады, Гүлжан Тоқтасын бере алады сендерді сотқа. Сөйтіп сотқа сүйрегеннің көкесін сонда көресіңдер. Sonda senderin ay krişelerin dalada kalan. Sender sonda it sürügün tulak kusap, korkauş tab olmayı manka bulasın. Kazırgı sürünüp jürgün ana bir advokatların bar koy. O kese de benim deyip ketik kaladı. Sebep oğan da bet gerek. Oğan da bedel gerek. Ol da bet üşün jür. Oğan da atak gerek. Sondan sender maskara bolındar. Sender bir ödün oyuncuğu bop kettinler. Kırıp jüberem, joyup jüberem. Tek mınağan kol koysan, serik jandar sottap jüberemiz. Сосын мәңгі бақтың бас көтермейді деп сендерді сендірген шығар. Ал енді абыройдан айырылып, беттен жұрдай болып, халықтың қарғысына қалып, масқара болып отырған отырыстарың ма. Мен сендерге бір шығар жолды көрсетем. Барлық арыз қойларға. Барлық арыз қойларға. Халықтан кешірім сұраңдар. Тәубелеріне келіңдер. Алданғандарыңды. Осы бір бет қағаз қол қойсаң, қырып жойып жібереміз дегендеріңді. Жаңағы мойындаңдар. Сөйтіп. Енді ешқашан арыз бермейміз деңдер болды. Сосын біз де жариялаймыз. Кешірдік деп сендерді. Болмаса, мына қарғыс сендерді жібермейді. Халықтың қарғысы қиын болады. Халықтың қарғысы қиын болады. Халыққа еңбек етіп бедел табасың. Атақты, абыройды еңбекпен табасың. Шынайы жүрегіңмен табасың. Сендерді жаман жігіт емес едіңдер. Сендерді екі нәрсе аздырды. Сендерді. Ашығын айтайын. Сендерді екі нәрсе аздырды. Ойладыңдар. Серікжан сотталып кетеді. Сосын мен Серікжанның ой бауырым ау, Серікжанды құтқарайық деп, соның заңды мұрагері болып, түрменің сыртында айғайлап эфир түсіріп, соң ата жұртты жамбасқа басып отырамын дедіңдер. Бірақ халық Бекзатты таңдады. Сендердің жұмыс істемейтіндіктеріңді, мен үйқамақта отырған кезде ешқандай адамның арызын қабылдамағандықтарыңды. Сендердің бет бұрғандарыңды бұрын ұлтшыл болсаңдар да, Қытайда қазақ үшін істесеңдер де кейін одан бет бұрғандарыңды біраз түсейге халық білді. Халық білді. Сендер айттыңдар, лагердегі қазақтың 90% босат деп біреуің айтты, Қыдырәлі Ораз айтты. Ербол, сен Дәулетбек Азаттықта Бекзат Мақсұтханмен сөз сайысқа түскенде сен айттың, Қасым Аманжолдың бар орталарында. Лагерде қазақ қалған жоқ деп. Ал біз әлі міне жүздеген мыңдаған дәлел факті әлі жариялап келе жатырмыз. Демек сендер өзгердіңдер. Сендер ту баста ұлтшыл бағыттарынан өзгердіңдер. Сендерді кім өзгерткенін халық біліп отыр. Қасым Аманжол сұрақ қойды. Қазақстан сыртқы істер министрі айтты, Қытайдың лагерінде қазақ жоқ дедім. Не айтасыңдар дегенде сен айттың, иә, лагерде қазақ жоқ дедім. Бекзат айтты, мен телефонда мыңдаған адам бар, мен лагерде қазақ барын дәлелдеймін деді. Масқара болыңдар. Енді сендерге айтатын ақылым, кезіндегі ағаларыңмын, Қайрат Байтолла сенде менен үлкенсің, Ербол Дәулетбек сенде үлкенсің, Қыдырәлі Ораз сен менен кішісің. Арыз беріп, сотқа беріп, абырой таппайсың. Халық кімнің кім екенін біледі. Қазақ қазақты сотқа сүйреп, ешқашан абырой таппайды. Сол үшін де кезінде ақсақалдар алтасы дейтінді ұрып, ауыл ортасындағы жаңа бірлі жарым даушар қарыз құрызды сотсыз шешек деген үндеу тастан жоғары шықты. Соның бәріне қазақылық дарқандықпен шешетін нәрсе бар. Жамандау арқылы абырой таппайсың. Отырып алып 30-ың 60-ын жиналып алып конференция өткіздіңдер. Не таптыңдар? Ештеңе таппадыңдар. Енді сендерге
Kazır katiliklerimde tanıktın kez geldi. Katiliklerimde tanıktın kez geldi. Sender de başka yol yok. Sender aşıkka şıkıp, biz janıldık. Biz östüsük, atak da aburoyda bizdik boladıkken, uyumda bizdik boladıkken, enbekte bizdik boladıkken de boyladık. Biz janılıp biz, adasıp biz. Adaskanın ayıbı yok, kaydı bir ürün tapkan son kalkın keşirimdir deyip, keşirim sürenler halıktan. Sebep bizden kolumuzda 3 milyon kazaktın tağdırı dur. Moynumuzda ağır mündet dur. Onlar da kutkaru gerek biz. Biz öz ara jek-jek bolmau gerek biz. Senderde azdırgandar, en sonunda kayt, baktırat senderde. Atak da abroydu bedelde enbekpen tabayık. Sonduktan, jarey, саяси партияларда бөлүнөт, кайта одактасат, бир нече партия биригип бир коалиция курат. Сол сыяктуу деп гана түшүнөк сендерде. Сөйтүңдөрдө өстүп, болду, кайтадан осы Кытайда казак тақырыбын әлемдик деңгээлде жалгастырып көтөрөйүк деген ниеттерин болса, жумуш истейбиз деген ниеттерин болса, жок ары карай жаңагы башка нерсе менен айналсамыз деген ниеттерин болмаса, тәубелерге кел, халыктан кеширим сура. Себеби осы мен ақыр заман бітпейді. Күн әлі ұзақ. Әлі ұзақ. Отбасыларыңның, әулеттеріңнің, туыс-туғандарыңның не ойлайтынын ойласыңдар. Не марқадам таптыңдар сотқа сүйреп? Не марқадам таптыңдар? Сенің шешең Қытайдың қыспағынан құтылды. Ал ана жақта тағы 100 мыңдаған қазақ отыр. Sonda arğaray atajurt kazakka kerek emes pa? Al tirkep aldın. Sonda sen men jok, Dәулетжан Шаймұран jok kuruşu, en bastap kuruşu Gülcan Toqtasın jok, Төлеухан Әбілқайыр jok, Нұрғали Сәбиұлы jok, Дәлмұрат jok, көп сан санақсыз атажурттың қанша мен айтсам қазір мен жүздеген жігіттерді айтам. Солардың бәрін қуып тастап, біз ғана атажұртпыз дегенде ата жұрттың барлық істеген еңбегін біз тіркетіп алсақ болды, біздікі болады деп ойладыңдар ма сонда? Сондай ма? Онда барып бір жерге барып, Халық банкі деп тіркетіп алдың, сонда Халық банкіндегі ана бәленбай миллиард доллар сендердікі болып кетеді ма? Осы сияқты ақымақтық та мысалы. Мысалы. Осы сияқты ақымақ. Барда бір жерге барып, Абай Құнанбайұлы деп тіркетіп алды. Сонда Абай Құнанбайұлының бүкіл абыройы жазған шығармасы сенікі болып кетеді ма? Жоқ. Құдайдың дәргейінде тіркелу деген бар. Халықтың санасында алдында беделінде тіркелу деген бар. Сендер сөйтіп, халық үшін жан таласып жұмыс істеген бүкіл Талдықорғандағы конференцияны ұйымдастыратын, бүкіл келіп аудан-аудан Алтай бойынша, Алтай, Іле бойынша, Тарбағатай бойынша конференцияны ұйымдастыратын бүкіл Қытай қазақтарының ортасында ең беделді Дәулетжан Шаймұранды топтан қуып шығып, бұндай шалдар керек жоқ дегенде. Сонда сендер сол Дәулетжанның істеген ісінің бір тырнағындай жұмыс істей алдыңдар ма? Бүкіл Қытайдың қазағын арыздану үгіттеп, саяси сауатын арттырған атақты жазушы, Қазақстан жазушылар одағының мүшесі, Қазақстандағы 700 жазушының ішінен 7-еуі ғана шығып Қытай тақырыбын көтерген Нұрхан Сұлтанбаймен алысып, оны ажуалап, карикатуралар, суреттер салып, оны итке теңеп, маймылға теңеп, сөйтіп, оны топтан қуып ата жұрт емессің сен далбақтап жүрген деп. Онымен сөзде боқтасып сөйткен кезде абырой таптың ба? Ал Нұрханның халықтың санасын ояту, арыздануға үгіттеу деген еңбегінің сендер миллионнан бірді істей алдыңдар. Жоқ. Ал Құнанбай Байжиенмен боқтастыңдар. Кеше келіп едіңіз. Ал кеше келді десек сенсің ғой кеше келген. Ал бүкіл әлеуметтік желіні ақтарайықшы. Кім қанша сөйлепті? Кім халықпен етене жұмыс жасады? Қайрат Байтолла, жарайды, сен ту баста құрушылардың бірісің. Бірақ сенің сөйлеген бір лекцияң бар ма? Бір ұйымдастыр, бір конференцияны өткізіп көрдің бе? Бүкіл конференция сол Дәулетжансыз, Гүлжансыз, Әбілқайырсыз өтуші ме еді? Тілектің жұмысы қалай? Бүкіл қайырымдылық аш жалаңаш қалған әкелері қамалған тірі жетімдер мен күйеулері қамалған тірі жесірлерін бүкіл тізімдігін кім жасайды? Кім соларға көмір тасып, кім соларға ұн тасып, кім қай жерде? Соның бәрін ұйымдастыратын осы тілек емес пе? Оғанға дейін қудыңдар, оғанға дейін жау болдың. Ғалымды итсін сен дедім. Ғалым рақыжанды. Мен сені
Несибеңді беріп атырмын. Сен менің қолымнан астатып, басқа біреудің қорасын дүргеніңде деп ғалымды қорладың Ербол Дәулетбек. Ол аудиом тұр. Ал сол ғалымның қазаққа еткен еңбегінің сен 1 миллионнан бірін істей алдың ба? Сен сөйтіп ғалым құсап, түнгі сағат 10-11-ге дейін жұмыс істеп, оны таңғы сағат 4-5-ке дейін интернетке, компьютерге жүктедің ба? Sen ofiske kelgende ekeuñ ne istewşe edin? Bir kabıldağan arızdarın boldı mı? Kıdıralı sen de bar. Ötkende Facebook'a sak koypsın. Birew men otur. Ol kazakça söylü, sen kazakçanı kazakçağa audarıp otur ekensin. Onun kazakçasını artınan öz sözümen qortıp tüsündürüpsin. Sol eken senin arzın. Bir ret. A sonda jigitte bulay emes jumıs. Jumıs ırıldasu, sotka beru, jala jabu, arız jazu, sotka süreu emes. Jıngılды jıngıl kurup jatır kazır. Kazır kim kuanıp jatır? Bizge karşılar kuanı. Kim kuanıp jatır? Kıtay kuanıp jatır. Kıtay komünistleri mäz bolıp otur. Bizdin kolumuzda öte köp dalildeler. Eger erinbey süyürsek biz de süyüreміз. Bırak bizde mana bet oğan jibermeydi. Kasqırda kas kılmaydı joldasına. Keşe bir dastarkandan dәм tattık. Birge osı Kıtaydağı bauırlarga kömektesek dedik. Ербол, сенің келгенің сол кезде болатын. Біз жұмыс деп 2 жылдан кейін келгенсің. Қайрат, сен ең ертеде сол үйімде болғаның менен сенің бір таратқан бір аудиоңды мысалға алып кеш. Бір ұйымдастырған конференцияңды көрсетші. Бұл мен сендердің еңбектеріңді жоқ дегенім емес. Сендерді кім аздырды? Үйімді тіркеп берсек болды. Бәр еңбек сендердікі деп біреу айтты. Сендер соған сендіңдер. Серікжан соттатып жіберсек болды. Сен заңды ата жұрттың мұрагері боласың деді. Бірақ Серікжан сотталмай қалды. Сенің соңғы 15-16 тамыз 2019 жылы тістеніп тұрып айтқан сөзіңді бізге жеткізді. Бостандық деп айғайлап тұрған 6000-нан артық қазақ жан таласып, жан тәнімен Серікжанға бостандық деп айғайлап тұр. Надан қазақтар. Серікжаннан басқа еркек құрып қатпа қазақтың намысын көтеретін деп айтыпсың. Сонда сен бар екесің. Датқа сұхбат беріпсің, рахмет. Бірақ сен ойладың, Серікжан сотталады, ол туралы аудиоларың да тұр. Сөйтіп ата жұрт заңды Ерболдікі болады, Қайрат Байтұлланікі болады. Сонымен ой бауырым Серікжаным, ой Серікжаным. Елдің бәрі айтады, сен Серікжанның мұрагері дейді сөйтіп. Халықтың қолдауы бар, алғысы бар, басқасы бар, сонымен жүрем әшейін. Ата жұрттың заңды мұрагері. Ал Серікжан сотталмай қалды. Енді қайттың? Сол сотталмай шыққанға дейін қолдап Серікжаным, Серікжаным дегенде бет бұруға тура келді. Неге? Сенің тілегің іске аспай қалды. Серікжанға Нобель сыйлығына қол жиып, ұзынағашта болған жиналысты полицияға беріп, мәжбүрлеп таратқаның есіңде? Шелекте Құлгермелі мен Сағатағы басқа жазушылар бар, қол жинағанда оны үндеу тастап бармаңдар заңсыз ұйым дегенің есіңде? Сен сол Серікжан әлі ұйғамақтан шықпай жатып сол заманнан бастап өш болғасың, жау болғасың. Біз сол бассынса бөрі үшінде, қолсынса жең ішінде болсын деп сол ең соңында сол сендер ұйымдастырған тойға да бардық. Біз сендерді райынан қайтады дедік. Сол қылықтарың бәрін білдік. Гүлжанды топтан қуып жаңағы ол заңсыз тіркеді. Гүлжанға Талпын жастар деген ұйымды тірке деген менмін. Мен сол кезде ұсталмай тұрып Гүлжанға сен мүлде бөлек бізге қатысы жоқ бір атпен ұйымды тірке, ешкім білмесін. Ертең міне заңды ұйымымыз бар деп жаңағы билік қыспақ қалса құтылғанға жақсы дедім. Гүлжан сол үшін тіркеді. Оны сотта да жариялады. Ал саған айттым, ата жұрт еріктілер деп тірке, сосын тіркеп алғаннан кейін сосын біз халықаралық гранттарды ала аламыз, халықаралық деңгейде араласа аламыз дедім. Ал сен алдыңда бүкіл ата жұрттың ескі мүшесін бәрін қуып, өзіңнің тауда қойшы болып жүрген інілерің мен келіндеріңмен қосып тіркеп алыпсың. Сотқа берсек біздің сөзіміз өтеді. Кез келген адвокаттан сұра. Мына ұйымды мынау заңсыз тіркеді, бұл ұйымның ту бастан мүшесімін деп біз қалың видеоларды, фотоларды алып шығайықшы. Дәулетжан сені сотқа бере алады. Ескі мүшенің 100 мүшесі алып кеп сені сотқа бере алады. Мынау біз құрмақшы болған ұйымды өз атына тіркеп алады. Сотқа сүйрегінің көкесін мен тек беріңдер іші десем, 100 жігіт сені сотқа береді, Ербол. Бірақ мен сенің ана әкеңнің қолынан кітабын алып,
şeşiginin kolundan dem tatıp sol senin şeşiginin azattıkka şoku bizdin eñbek netijemiz. Sen kasma gelip jılap eñgireп отырып арыз бергесин. Сол арызды мен аударгам YouTube'de тур сол атым. Біз ол иттікті істемейміз. Себебі бізде адамгершілік дейтін ұстаным бар. Және мейлі мен тұтқында алайын, мейлі мен тұтқыннан шығайын, мейлі мен 17 жылға алайын, мен 20 жылға алайын, 16 жылға өзгерген жоқпын. Мен бүгін мынаны былай деп ертең алай деген жоқпын. Мен тағы да ұлтшылмын, мен тағы да сол Қытайда 3 миллион қазақтың мәселесімен. Мен Қытайдың лагерінде қазақ жоқ деп айтқан жоқпын. Ал сендер айтыңдар, принциптеріңнен тайдың. Сондықтан жалпы мен осы арызданып жүрген азаматтарға айтатыным, сендерге криша бол, тірек бол, сендердің қолтықтарыңа су бүркіп отыр деп соттатып берем Серікжан дегендерге сенбеңдер. Олар соттаталықшы болса, ана Мұхтар Шаханов бастап бүкіл Бәленбай зиялы тәңкі ғой солардың бәрі. Жаңа ауыр артиллерия. Е, ауыр артиллерия. Алдына келген тапты. Сола сөйтіп арыз жазғанда да Серікжанды соттата алмады. Ендіге бар да мына бәкін шүкін айтып қойды, бітіп қойды деп, оны мен соттата алмайсыңдар. Олар сендерді ойыншық қып тұр. Кез келген уақытта біз сендерді сотқа бергенде, сендерді ешкім мақтай алмайды. Масқара боласыңдар. Масқара боласыңдар. Масқараның көкесі сонда болады. Көрдіңдер ғой? Сондықтан жігіттер ертерек тәубелеріңе кел, мына қылықтарыңды тоқтатып, немесе халықтан ашық кешірім сұрап, біз адасыппыз. Біз де айтамыз, жарайды түсінбестік болыпты дейміз, жуашая саламыз. Бірақ мына қылықтарыңды доғарыңдар. Себебі әр нәрсенің бір сұрағы болады жігіттер. Әр нәрсенің бір сұрағы. Сендер оған сенбесеңдер де біз сенеміз. Сол сұрақ келген кезде ауыр болып қалады. Қатты ауыр болып қалады. Сол ойланыңдар. Менің осы сөзімді осы жігіттердің жерлестері, достары, жолдастары, сабақтастары сол жігіттерге жіберіп жеткізіп тыңдатыңдар. Олар мені блоктаған. Мен тыңдамауым мүмкін, бірақ каналды тыңдап отырады, білемін. Міне, Қытай тастатқан болған тұр. Ертең бүкіл адамзатқа бір жақсы күн келе жатыр. Демократия. Біз есеп айырмаймыз. Мен сотқа бермеймін дедім, бірақ басқалар беруі мүмкін. Сонда қазіргі арсылдап үріп тұрған қытайшылдар бар, аузына не келсе соны айтып жалалап жатқандар бар, жеке ар ұжданға құқыққа қол соғып жатқандар бар, күйе жағып жатқандар бар. Оның бәрінің баптары жазулы заңда. Бәрінің баптары жазулы. Сол кезде қиын болады. Жарайды. Ешкім сотқа бермеді деш. Ешкім сотқа бермеді. Немесе сол күн бір балақайыңды тақияңды тастап шеке кешір десең, Серікжан ақ көңіл кешіре салады деп. Бірақ кешірмейтін адамдар шықса қайтесің. Кешірмейтін адамдар шықса қайтесің. Сол жігіттер ойланыңдар. Мына ұлттық мүдде жолында күресіп жатырмыз. Сендерге бір кешірім сұрау. Екіншісі болды. Бүгіннен бастап біз осы арыз барызды доғарайық деп өз беттеріңе істеңдер. Шамаларың жеткенше халыққа өздеріңді дәлелдеңдер. Бірақ арызбен, домалақ арызбен, доноспен, интернеттегі қаралаумен бедел табам деп ойламаңдар. Ешкім, ешқашан өйтіп арыз қойлықпен маңдай терін төкпей тұрып, арыз жазумен бедел тапқан жоқ. Сендерге де сол айтам. Біз өзіміздің хақ, Құдай берген шындық жолында жүрген адамдар болғандықтан, біз біріншісі барлық нәрсені Құдайға тапсырдық. Екіншісі, біз қазақ-қазақты сотқа сүйремесін дедік. Осы ғана. Біздің кеңдігіміз сендерді шектен асырып жібермесін. Біздің кеңдігімізді, біздің дархандығымызды сендер әлсіздік деп санап қалмаңдар. Біз әлсіз емеспіз. Сендердің ауыр артиллерияларың бізді соттай алмағанда, бүкіл Біріккен Ұлттар Ұйымы, бүкіл Еуропаны дүр сілкіндіргенде,
Bәлен бай жаңа мың жалдамалы жазғышын жазып, жала жауып, қаралап көлігінде майыспаған, мойымаған біз. Бізді сендер жай санамаңдар. Ойланыңдар. Бауырларым, кешегі дәмдестерім, дастарқандастарым, ойланыңдар. Көрне күнде, көмес күнде білетін, қараңғы түнде, қаратастың үстінде жорғалаған қара құмырсқаның ізін білуші, шексіз құдірет иесі, шексіз ілім иесі, сенің көкейде ойыңа дейін білуші, тағдырыңды жазушы, Құдайдың алдында қорқып, және сол Құдайдың бір есімі болған халықтың алдында шынайы өкініп, опынып, мына істеген істерің үшін кешірім сұрап, райларыңнан қайтыңдар. Мен сендерді кешіремін. Әбдірахман, камераны болады. Мен сендерді Құдайдың разылығы үшін кешіремін. Ертең бір заман ауысып келгенде, мына ызалы халық сендерді сотқа тартқанда, сендер сот залында отырып, әрбір айтқан сөздеріңмен, әрбір жазған посттарың үшін жауап беріп қамаңдар. Ол кезде Facebook те, WhatsApp та барлық куәні алып шығады. Және ол куәлер сақталады. Мен қазір сендерді қоқан-лоқы жасап тұрғаным жоқ, тек ұлттық мүдде жолында бірігуге шақырып тұрмын. Жау жеңілген тұр. Біз жеңістің аз алдында тұрмыз. Қара түнек сейіліп келе жатыр. Ал сендер әлі тәтті түс көрмесіңдер. Ұйқыларыңнан ояныңдар. Қожайындарыңның тәтті уәделеріне сенбеңдер. Ол перде артында тұрып ешқашан ашыққа шықпай, сендердің қолдарыңмен от көсілген қожайындарың кез келген уақытта сендерді сатады. Ал халық бәрінің тірі куәсі болып тұр. Бәріміз маңдай терімізді төгіп, табанымыздан тозып, халыққа еңбегімізді сіңіріп, беделді де, бетті де Алланың қалауымен халықтың алдында жияйық. Арызбен емес, өсекпен емес. Мен сендерге соны айтамын. Жақсы, құрметпен бір кездегі жолдастарың, сендер жүз рет бізді сотқа сүйресіңдер де, сендерді сотқа сүйремеймін деп ашық мәлімдеме таратқан Серікжан Біләшұлы. Бір жақсы заман келе жатыр. Сол жақсы заманда жақсы жора жолдас болып қалайық. Өзбеттеріңді аямасаңдар да, туыс туған жора жолдас бала шағаларыңның бетін аяңдар. Сау болыңдар, аман болыңдар, бар болыңдар, шайналайындарым.